Украинада 1944-нің самайысынан 18-інде башланған қырым-татар халқынан сүргінлік құрбанларын аңалар. Оқыны таңатқанда Советлер үкіметінің НКВД қадемлері қырым-татарларының евлеріне сұрып кірді. Олар евлерінден құвылған инсанларға керекілі шейлеріні біле алмаға рұқсет бермеді. Қырым-татарларына эсасен қадын, бала ве қартларына вокзалларға кетіріп, товар вагонларына юклеп Урал ве Орта Азияға алып кеттілер. Бірқач күнде тахменен 200 бен қырым-татары ватандан қуылды. Йолда ве сүргінлікнан ілк йыллары ачлық ве хасталықтан қырым-татарларының аман-аман ярысы вефат етті. 2015 сенесі Украина Юқара Шурасы коммунистик режимнан бұ жинаетіна қырым-татар халқынан сойқырымы геноцид оларақ таныды. Кечінлері сүргінлік құрбанларына Киевдеке қырым мұсылманлары діни дәресінде аңдылар. Қырым муфти Сайдер Устемов қайд еткеніне көре, ақ ве адалет тікленмелі қырым-татар халқы есе өз күрешіні девам етежек. Бүтін мұсылман мефталарыны сүргінде өлген әждад, ана, баба, балларымызның рухларына әдие еледік, онлара еріштір, я Раббіл алмин. Аллахым, бізім шейітлерімізні қабул ет, мефталарымызны афу ет, бүтін қарт баба, қарт ана, әрке қадын әвлатларымызны. Төкілген қанлары 1783-1944 yıllar сүргінлікте нафиле олмасын, я Раббі. Аллахым, ватанымызда сенің адың анылған әзанлар еш бір заман сусмасын. Халқымыздың өз юртында оның сайыбы олып, яшамаларына иждетті, қалғанларымыздың ватанға тезден қауышмаларын ярдымжы ол, я Раббіл алімін. Саат 12-де Украина бойынша сүргінлік құрбанларына сүкінетілі аңдылар. Сабадан Қырымда қырым-татарлар 1944 сенесі сүргінлік фажиасы ве сүргінліктен қайтып оламағанларының хатырасына қойылған ташлар ве абиделер янында топлашты. Яғмурға бақмадан бір чоқ инсан Ахмеджитеки Демарьол вокзал яныдаки скверде тікленген хатыра ташы янында қырым-татар байрақларынен топлашты. Ел-елдан сүргінлікке ұрағанларының сайысы эксілмекте. Амауларының баллары ве торунлары келіп, қартбаба ве биталарының икеелерінен пайлаша. Фаллер ісе осып келген несілге насиятлар бере. Сүйеміздің құлажамыз не бұл бетан, бұл мұнда біздің бетанымыз олажа. Бұл біз мұнда яшайжамыз. Бұл үшін сүйерге бүгін мұнда топлаған инсанларға бүйіктен бүйік тешеккөр. Біздің күрешіміз девам етер. Біздің күрешіміз бір вақыт тоқтамайша. Ама оле бір күзер күнге кележек ки, сүйер етміздің бір-бірімізден байрамдардан айырлайжамыз. Адым-адым оқымдер бізге яқынаша. 2014 сенеден берли ижгалжилер сургунлик курбанларына аңыл кутлеви митинглер кечирилмесине ясап эти. Ижгалден эвел эр майысынан 18-инде биңлерже кырым татары Ахмеджиттин меркези мейданында топлашып, ур бетликте вефат эткен сургунлик курбанларына аңайды. Ижгалжилер келгенинен инсанлар тек өз койви касабаларында топлашып ула. Бұл Курман районынан бұйы конлар қасабасы. Топлашқанлар бұл күнлеріні көріп оламағанларынан рухларына дуа оқыды. Бисмиллахи рахмани рахим. Ясин. Иннака ламиналь мурсалин. Аля сиратим мустақим. Тензил лазиз зрахим. Ерлі сәкінлер Сабадан сүргінлік құрбанларының хатырасына тікленген абиде янында топлашты. Анам, о баллардан зичу өлі шыққан еді, солі кенеді. Анам тек қиналдыран еді. Қырым, қырым, қырым. Өлгенше қырым деп отырды. Мына біз қайта, біз қайта жамыз, біз қайта жамыз. Ама қайта елдер, что сен Өзбекстанда доғдың, сен мұнда қалашың. Мен пекеман ақла едім соны вақытты. 18 майыз қырым татар халқы үшін тек бір фажиалы күндерден бірсідір. Біздер халқ сүргінлікке оғырағандан берлі далап етіп, біздің халқымыз қырым татар халқы мына 18 майысын матем күні деп кешіреміз. Мына бүгінде 78 жыл олды халқымыздың сүргінлікке оғырағаны. Чүнкі яш несіл өсіп келді. Біздер үшінде өзіміздің мына бұл дұйғыларымыздың,
ана бабаларыбыздын асыретлигин жаш неселге ашылайбыз. Чүнкү бул 18 майсын биздин халк эч унутпамак керек. Билгениңиз киби, бул матем күнү эр бир инсанны, эр бир курантаны жүрөгүндөн кечти. Милletimizni kelajagin ko'zimizga olayiq. Kelajagi nasıl olacak? Neden ibaret olacak? Onu men bilsem her birimiz yaxshi bilemiz. Birinciden ayaq üstinde qalmaq kerakmiz. Milletimiz sağ qalmaq kerak. Vatanında yaşamaq kerak. Emde ilim ve bilgi o birinci milletni kelajagin parlaq olacağın bilecek şey. Мектеп талебелері сургунлык фажиясынен багылы шиерлер окуды. Путь к тебе отправилась давно, еще в тот день, в 44-м, в мае, когда судьба прикладом стукнула в окно и прогнала мой род с родного края. Пускай я родилась десятки лет спустя, в моей крови стучит воспоминание и душит горло боль рассудок мой мутя. Я там, я среди них, начавших путь в изгнание. Ярмаданын бир чок жамилеринде кырым татарлар дуа тедбирлерине кечирди. Топлашканлар Аллах сургунликте вифат эткенлеринин гунахларына багышлап, оларга дженнет багышламасы үчүн дуа айтты. Дуага келгенлер кайд эткенине көре, бул фажия ичте унутулмас, аны неселден неселге тарих этежеклер. Советтер өкмөтү бутун халкны хайынликте кабатлады. Ишгалжилер Русия өкмөтүн танымаган кырым татар халкына экстремизм ве терроризмде кабатлай. Сегодня наш народ испытывает такие же тяжелые, невыносимые испытания. Продолжается задержание, обыски, пытки и людей не за что сажают на огромный срок. Детей и родителей разлучают. Мы просим Аллаха, чтобы все эти тяжелые испытания мы с достоинством перенесли и после темной ночи обязательно наступает рассвет. Украина кырым-татар халкынын сойкырым курбанларына 1944 сенеси кырым-татарларына ватанларындан марум эткенлеринин эвлиятлары чок миллионлу Украина халкыны эвинден марум этмеге тырышканларынын ужумы алтында аңа. Бун Украина президенти Володимир Зеленский кырым-татар халкынын сойкырым курбанларына аңов күнүнө багышланган видео муражатында айтты. Щороку 18 травня Украина вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Народу, який хотіли позбавити батьківщини. Народу, який хотіли позбавити життя. Народу, чию історію і чиє ім'я хотіли стерти. Але народу, який зумів повернутися додому, зумів зберегти себе і свою правду. Рус ишгалжилери 78 жыл эвел олганы кыбы шымды де юзлер жебен Украина ватандашларыны эвлеринден узакка сургун этеде Зеленский. Онын сөздерине көре Русия Украинага каршы жеңип башлатканы вакыт кечкен асырынын 40 сенелери олган фажиялардан илхамлана. Ама бу бизлерге оларыны эр бир инсаниетликке каршы режим ограганы кыбы мәглубиетке оғыратмаға фурсат бере. Зеленскийның сөздеріне көре, руслар Украинада еңілмекте. Олар соңғы жылдары бойы мәглубиетке оғырамаған еді дей. Війська вже зазнали в Україні таких поразок, яких Росія не бачила десятки років у різних війнах. Отруєні державною пропагандою, багато росіян ще просто не усвідомлюють цього, не хочуть бачити, наскільки великі їхні втрати у різних сенсах цього слова. Люди, економіка, культура, майбутнє. Але життя змусить їх відчути ці втрати. 1944 року, виселяючи кримських татар з їхньої землі, тодішні кати народу були впевнені, що ніхто із переселених не повернеться додому, в Крим. Зараз
намагаючись окупувати Україну і зруйнувати наше життя, теперішні кати народу також були впевнені, що у них все вийде і що ми нібито не витримаємо. А ми витримали і боремось, щоб повернути в кожний куточок нашого дому життя. І повертаємось. Бүгін Зеленский Украинаға қаршы Русия тәжавузы нәтижесінде азатлықтан марум етілгенлер, пиоларынан қоранталарына ичтимаи ве укуқи ярдым берулеуі қанунны имзалады. Президенттің сөздеріне көре, бұ қанун ишгалчилер тарафындан репрессияларға оғыратылғанларына ве эсір алынғанларына қорчаламалы. Цей закон для захисту усіх тих звичайних мирних цивільних людей, хто зазнав репресій від окупантів і хто був захоплений ними у полон. Цей закон, зокрема, і для Нарімана Джелялова і багатьох інших, хто у Криму, у своєму рідному домі, позбавлений чужинцями волі. Для тих, хто утримується в тюрмах на півострові і хто вивезений в Росію. Цей закон для рідних і близьких усіх бранців Кремля в Донецьку, Луганську, в усіх тих районах і в Криму. Для усіх, хто зазнав знущань від ворога. Це допомога і захист. І ми обов'язково відновимо справедливість. Кирим Сербест Оладжак. Крым татарларының тақып етілмесі тәкі ярамада ешгалден азат етілген сон екінлені жектір. Бұны Украина президентінің Крымдаки дайыми темсілжісі Тамила Ташева екене марафон черчевесінде қайд етті. Оның сөздеріне көре, Крым татарлар сербеслік север халықтыр. Оның үшін руслар систематик шекілде халқына тақып етмекте. Шымды халқара іждешілерінен бәрабер Украинада жинайет епқан ве Украина ватандашларына қанунсыз мақкум еткен русларыны тақып етежек мақсус трибунал тешкілі тілмекте. Насправді, після масштабного вторгнення в Україну наші партнери міжнародні нас активно підтримують. Зараз іде робота над створенням спеціального трибуналу над Російською Федерацією. І це те, чого ми не могли домогтися до повномасштабного вторгнення, але що ми все одно бачили протягом 8 років з початку тимчасової окупації. Звісно, що звірства, які ми бачимо зараз, вони неспівмірні, масштаби величезні. Це дійсно тисячі людей, які загинули цивільних наших громадян під бомбардуваннями, під ракетними обстрілами. Це сотні тисяч, насправді, людей, які в тому числі стали жертвами депортації, сучасної депортації. І сьогодні ми вшановуємо дійсно в день геноциду кримсько-татарського народу і в тому числі тих людей, які змушені зараз знаходитись на території Російської Федерації, тому що їх насильно туди вивезли. Тому так, наші партнери вже нарешті почали це добре розуміти, перестали хотіти рятувати обличчя Володимиру Путіну, тому що ці злочини, які зараз відбуваються, їх дуже складно приховувати. Сургунлік Советлер үкіметінің ең бұйық жинайтлерінден бұры еді. Бұны Түркиеде Украина елшісі Василь Боднар айтты. Оның сөздеріне көре, руслар тарафындан қанлы жинайтлер текрарланмамасы үшін тәжавузшыға жидди қаршылық көстерілмесінің шымды тарихи шансы бар. Для кримських татар сюргюн став тією сторінкою національної пам'яті, яка завжди болем віддаватиме в серцях усіх поколінь. В Україні ці події визнані геноцидом. На превеликий жаль, російські окупанти продовжують діяти притаманними їм методами. З 44-го року до сьогодні нічого не змінилося. У порушення всіх норм міжнародного права Москва окупувала український Крим, свідомо і системно порушує права людини та фундаментальні свободи на окупованому півострові. А тепер оскаженіло намагається розширювати ареал своїх звірств на всю територію України.